Жамбылдық ісмер келіншекке тігін машинасының даусы өмірге деген құштарлық сыйлайды. Менің музыка, менің мотивациям деп түрлі бұйым тіккен Сабыркүл Сергелбекова ауылда жүріп аз уақытта өзінде қолтаңбасын қалыптастырып үлгерді. Ал бір қызығы ол өмірдегі өзін түсінде тапқан екен. Шебер жанның шеберханасында әріптесін Данияр Әлімқұл болып қайтты. 49 жастағы Сабыркүл Сергелбекова 4 жыл бұрын қолына алғаш ине ұстайды. Икемге келген істі игеріп әкетіп, ауылда отырып аймақты бағындырады. Меркілік тұрғын былтыр Қазақстанның үздік тауар атты көрмеде топ жарды. Ал тігіншілікті түсінде тауып, анасының аяны арқылы кәсіпке келеді. Үшінші рет құрақ-құра деп анамның даусын естіген кезде, мен бірден ойланбастан мен құрақ-құрайым деп бастадым. Ол кезде мынандай көрпеге қанша метр мата аламын? Қанша қалай істейін, қалай есептеуді білмеймін, бірақ соқыр көзбен бастап кеттім. Бастаған ісі берекелі болып, бүгінде тапсырыс арқылы табыс тауып отыр. 4 жылда 1000-нан астам көрпе, 3000 жастық пен жапқыштар тіккен, ал тігін машинасының даусын еңбекке жетелеуде мотивация беретін музыкаға балайды. Басқа шаруалармен машина тікпей қалсам, мен сағынам сол дауысты. Тігін машинамның үні мені өзінің сондай бір сыңғырлаған үніменен әлдилеп, сен мықтысың, сен керемет шеберсің деп маған үн қосқандай әсер қалдырады. Сол кезде мен отыра қалып құрақ құраймын. Ал Жамбылда 108642 шағын және орта бизнес өкілі тіркелген, бұл өткен жылмен салыстырғанда 30%-ға көп. Былтыр бұл бағыттағы бизнес өкілдері 1 триллион теңгенің өнімін шығарған. Тігін бағытынан осы облысымызда жоқ жаңа бір бағыт ойлап тапса, біздің 5 миллион грантқа қатыса алады. Бір не соқам десе, ол жерге свет, газ, су тартып беріле алады. Бірақ ол жерде ол кісінің инвестициясы мол болу керек. Сол ақшаның 50%-ына инфрақұрылым жүргізіп бере аламыз. Жаңа бағытқа бет бұруда біздің кейіпкер де қарап отырған жоқ. Ол шын шебердің шығармашылық ауқымы бір іспен шектелмеу керек дейді. Сондықтан кәсібін көркейту үшін алда ағаштан бұйымдар жасау жоспарында. Осы мақсатта алюминий ағаш аталып кеткен шетелдік Павловня дарақтарын ауласына жерсіндіріп үлгерген. Данияр Әлімқұл, Ғани Айдарқұл, Қазақстан ұлттық арнасы.